Армысыздар, әлеумет эфирде Түркістан облысының жаңалықтары. Сіздермен бірге Айкер Мегізбек, сурдо аудармашы Мира Төленқызы. Қызылорда облысы академик Уәлихан Бишімбаевқа құрмет көрсетті. Абыройын асқақтатып, өзі ректор болған жоғарғы оқу орнында дәрісхана ашылды. Қорқыт ата атындағы университетте республикалық көлемде конференция ұйымдастырылып, Уәлихан Қозыке ұлының еңбегі еленді. Түркістан облысы Түлкібас ауданының тумасы Сыр өңірінде жалындаған жастық шағын өткізген. 20 жыл ректор болып таныс тамыр жинапты. Қос күнге жалғасқан шыраға әріптесім Бағлан Байкөбек қызы куә болып қайтқан болатын, бейне сюжетті бірге көрейік. Уәлихан Бишімбаев 35 жыл табаны таймай ректор болған академик техника ғылымдарының докторы, профессор. Мемлекеттік сыйлықтың иегері, құрмет парасат ордендерімен марапатталған Қазақстанның еңбек сіңірген қызметкері Уәлихан Қозыкеұлы биыл 75 жасқа толып отыр. Қызылорда, сосын Жамбыл, кейін оңтүстік Қазақстан облысындағы жоғарғы оқу орындарында басшылық қызметті атқарған азамат. Соның ішінде Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетін тамыры тереңге жайған білім ордасына айналуына өлшеусіз еңбек сіңірген қайраткер. Уәлиханның, оның жұбайы Альмираның ең балдәурен жастық шағы 20 жыл Қызылордада өтті. Ол енді біздің Қызылорданың табиғатын, мысалы, Шымкентпен салыстыруға болмайды. Шымкентті біз Қызылорданың деңгейінен қарағанда ол жердің жәннаты сияқты біз үшін. Соның бәрін тастап, бүкіл балдәурен қызық шағын осы Қызылордада өткізді. Сондықтан мен ойлаймын, Қызылорданың, Сырдарияның қасиетті жері, Сырдың нәрлі суын сімре жұтып, бойына таратып, сөйтіп Қызылорда үшін бүйірде кіндігінің қаны тамған деген қазақта сөз бар. Кіндігінің қаны бұл жерде тамбаса да, соны кейбір кіндігінің қаны тамған азаматтардан да артық Сыр елінің сүйікті азаматы болып кетті. Техникалық вуз бізде болған жоқ, бірақ пединститут болды. Сол кезде осы қыздардан көп адам бұл институттың келешегі жоқ, 3-4 жылдан кейін жабылады. Мынау Казахский институт сельского хозяйственного учебно-консультационный пункт болды, 3 жылдан кейін ба, 4 жылдан кейін жабылып қалған. Дәл сондай болып ашылған мекеме ғой, соны жеткізе білген. Ол оңай жұмыс емес. Өз алдына қойған мақсат кезек-кезегімен жасап, ол әркім қолынан келмейді. Бізді де сол ана жұмысты бітіру керек, оған мынандай жұмыс жасау керек. Кейбір кезде мен де кетіп қалатындай жағдай, ұрсатын кезіміз де болды. Бірақ жемеген кезі бұл кісі қарт кеткен жерін мойындайтын түгіл. Уәлихан Қозыкеұлы 20 жылдай дәл осы Сыр өңірінде жоғарғы оқу ордасын басқарып, депутат болып, ордабұзар және қамалар жастық шағын арнады. Түркістан облысындағы Түлкібас ауданының тумасы табиғаты қатал Қызылордаға тұрақтады, күн-түн санаспай еңбек етті. Сыр өңірі де сырттан келген кадр деп бөліп жармай құшақ жая қарсы алып, бауырына басты. Тынымсыз қызмет еткен Бишімбаевты бағалап демеу білдірді. Уәлихан Қозыкеұлының еңбегі еленіп, Қызылорда қаласы, сосын облысының құрметті азаматы атанды. Ардақты жанды аймақтың облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова қабылдап, ғұмырын білімге арнаған азаматқа мерейтойында алғыс айтты. Әлеуметтік комитетте қызмет істедіңіз, депутат болып, сонда бірге сізбен тығыз жұмыс істедік. Білім саласына байланысты, денсаулық саласына, әлеуметтік мәселелермен көптеген заңдарды бірге қарастырып, өзіңізбен тікелей жаңағы қажетті нормаларды өткізіп, жақсы-жақсы заңдар қабылдады. Жалпы өзіңіз оңтүстік өңірде біздің Сыр еліне осы жағынан көп көмек беріп, қазірде қоғам қайраткері ретінде өзіңіздің пікіріңізді айтып, әртүрлі іс-шараларға қатысып жүрсіз. Сондықтан сізге үлкен рахмет айта отырып, Сыр елінің атынан осы мерейтойыңызда зор денсаулық, отбасыңызға аманшылық, апай сіздің де еңбегіңіз жоқ бұл ағамыздың жетістіктеріне, өйткені тыл болса, қолдау болса бәрі де болады деп ойлаймын. Уәлихан Қозыкеұлымен менің тағдырым тікелей байланысты. Мен
25 январда Уалихан Кузыкеулыны ассистент болып келдім. Сонан бастап менің бүкіл осы уақытқа дейінгі саналы ғұмырым Уалихан Кузыкеулымен тікелей байланысты. Ол кісі Жамбыл университетіне ректор болып қызметке ауысқан кезде мені Қызылордадағы Ыбырай Жақаев атындағы политехникалық институтқа осы тікелей менің ұстазымның ұсынысымен мен ректор болып тағайындалдым. Мен өмірімде қандай жағдайда болғанда да, мен әр кезде есіме осы ұстазымның өмірлік тағылымын, өмірлік өнегемді, алған тәжірибемді, өмірлік ұстанымды салыстырып отырам. Егер мен мынандай жағдайға түскенде, егер Уалихан Қозыкеұлы қандай шешім қабылдайды екен деген секілді, мен өмірде әрдайым өзімнің әрбір қадамымды сол кісімен есептесіп отқандай боламын бір рухани әлемде. Үшінші жаңа түлегімін, гидромелиация факультетін бітірдім, бірақ кейін біз басқа салада да қызметтер жасап, қазір осының ең басты үлгісі ұқыптылық, сосын мына әр нәрсеге үлкен жауапкершілікпен қарау және де басталған жұмыстың үдесіне шығып нәтижесіне дейін шығару. Осы мәселелерін мен жаңағы өзіме бойыма тоқып, соны өмірде пайдаландым. Талантты ғалым, ұлағатты ұстаз, білім саласының іскер ұйымдастырушысы Уалихан Бишімбаевқа Қорқыт Ата университеті зор құрмет көрсетті. Бір кездері талай жасқа бағыт беріп, қанаттандырған 5-ші оқу ғимаратына күллі шәкірті әріптес болған ұлағатты ұстаздар жиналды. 100-ші кабинетке Уалихан Бишімбаевтың есімі беріліп, дәрісхана ашу мақсатында жиылғандар әуелі естен кетпес естеліктермен бөлісті. Біз құрылысшыда болдық, біз мұнайшыда болдық, мен 16 жыл мұнай саласында басшы болдым. Одан кейін 6 жарым жыл аудан басқардым, қазір қала басқарып отырмын. Үлкен әріппен біздің жанымызда сана сезімімізде жазылған сөз ол ұстаз. Ұстаз Уалихан Қозыкевич. Бізді тек қана мамандығымызға емес, бұл өмірге көзқарасымызды, жауапкершілігімізді халықтың алдында, елдің алдында патриоттық сезімімізге бәріне үлкен үлесін қосқан біздің ұстаз Уалихан Қозыкевичтің алдында басымызды иеміз. Осы 5-ші оқу ғимаратынан Уалихан Қозыкеұлының атына 100-ші дәрісхананың берілуінің символикалық мәні бар. Өйткені бұл ғимарат ондағы оқу және ғылыми зертханалық база Уалихан Қозыкеұлының тікелей бастамасымен жобаланып салынған болатын. Бүгінде осы ғимаратта оқып, өмірге қанат қаққан мыңдаған білікті мамандар облыс экономика салаларына, республиканың әртүрлі салаларында лайықты қызмет етуде. Еңбекті елеу, азаматқа лайықты құрмет көрсету, ұжым болып, ризашылық білдіреп білу, елдіктің, қоғамдық кемелдіктің белгісі. Біздің университетте мұндай үрдіс жалғасын таба береді. Баршаңызға академик Уалихан Қозыкеұлы Бишімбаевтың атындағы дәрісхананың ашылуымен құттықтаймын. Жамбыл гидромелиоративтік құрылыс институтының Қызылорда филиалын басқаруға келген 30 жастағы Бишімбаев қиындықтан қаймықпай қолға алған ісін соңына дейін жеткізген. Шәкірттері ғылыми жетістікке жету үшін оқу орданың базасын жақсартуға көп күш жұмсаған. Сырдың киелі жері қасиеті дарыған іргелі елі, қабырғалы қалқы, қилы-қилы тағдыры теңдесі жоқ менталитеті Уалихан Қозыкеұлы үшін жат емес. Осы жердің бел баласы бесігінде тербетілген перзентінен артық болмаса кем емес екен. Оны жергілікті халқының көрсеткен қошеметінен ақ аңғарасыз. Академиктің есімін үлкен дәрісханаға беріп, өмір баянын студенттерге үлгі етіп қойды. Бұл ұстаз үшін теңдесі жоқ байлық. Уалихан Бишімбаевтың 75 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған басқосудан нағыз сыйластықты, бауырластық, жолдастық, адамгершілікті байқадық. Сыр өңірі ұстаздардың ұстазы, ғалымдардың ғалымы сұңғыла саясаткер болған азаматтың абыройын асқақтатты. Оның білім, ғылым, мәдениетке қосқан үлесін жоғары бағалады. Менің анам социалистік еңбек ері, батыр ана, кезінде Сыр жоғарғы советінің депутаты Сәлима Жұмабекова. Ол кісі кезінде депутат кезінде Уалихан
Козкейлы, осы Жамбыл гидромелиоративтік институтының Қызылордадағы филиалының басшысы болған кезде, сол кезде басталады таныстығымыз негізінде. Енді мен анам арқашанда Уәлихан Козкейлын өте жақсы көретін. Ондағы оқсілердің әртестігі сол мамам депутат кезінде, Жоғарғы Советтің депутаты кезінде сол кезде басталған. Осы Қызылорда университетінің алғашқы жеке институт болып шығуына осы бірден бір себеп болған. Ол менің анам Сәлима Жұмабекова және Уәлихан Көзкейұлы болатын тұғын. Сырелі қошеметке бөлеген күні Бешімбаевтың жанында өмірлік жұбайы жүрді. Химия ғылымдарының кандидаты, доцент, ғалым Альмира Балтабайқызы отбасының тыныштығын қамтамасыз етіп, жарының жетістікке жетуіне себепкер болғандардың бірегейі. 20 жыл Қызылордада шыңдалып, 5 жыл Жамбыл облысында тер төгіп, 10 жыл Түркістан облысында еңбек еткен қайраткердің қалай десек те оңтүстік аймағына сіңірген еңбегі орасан. Жалпы Сыр бойының экономикасына революция жасаған азамат бұл. Өйткені Сыр бойының енді жаңағы қазіргі не бойынша 98% қазақтар тұрамыз деп жүрміз ғой Қызылорда облысында. Өзі мүмкін 98 болмағанмен сол 96-97 шығар енді, мен білмеймін. Бірақ сонда бізде бір ғана оқу орны болды. Қызылорданың педагогикалық Гоголь атындағы институты болды. Сонда мына Жамбыл гидромелет құрылыс институтының филиалы бізге келгенде, біздің өздеріміздің ішімізде де осыған сенімсіздікпен қарағандар болды. Өйткені бұл Қызылорда. Бұл жерде жаңағы техникалық ғылым беру қалай болады? Бұның базасы жоқ деген сияқты тағы-тағы осындай ойлар болды. Бірақ Уәлихан келді. Сол кездегі біздің обкомның бірінші хатшысы Исатай Әбдікәрім деген ағамыз болды. Соның қолдауыменен кадрлерді жинады, базасын көбейтті, оқу жаңа техникалық базасын оқу орнын. Сөйтіп біздің алғашқы түлектеріміз Қазақстанның түкпір-түкпірлеріне кетті. Кейбір енді студент болғасын бірнеселер оқ болады. Тәртіп бұзылады, сөгізді сырттан келген адам емес қой, өзіміздің қазақтың баласы қой, бірінші алып тәрбиелеңдер. Келесі семестрге дейін тәрбиелеп көріңдер. Бұл Қызылордаға Алматының адам келіп оқымайды, Шымкенттің адам келіп оқымайды. Бірінші алып болмады, көріңдер, әлде де тәрбиелеп көріңдер деп жібереді. Сондай-сондай қасиеттері болғасын, Сыр елін үлкені бар, кішісі бар. Бәрлік сейлейді. 1995 жылы шілде айының 13 жұлдызы күні бітірушілердің барлығын университеттің сол кездегі институттың студенттік жігер асханасына жинап диплом тапсыру рәсімі болды. Барлық үздік бітірген түлектерге Уәлихан Қозыкелі ректор ретінде өзі табыстаған болатын. Әрі қарай ол кісі 96 жылы Жамбыл университетіне ауысып кетті. Мен 97 жылдан бастап аспирантураға қабылдандым. 2001 жылы диссертациялық кеңес күн белгіледі 19 мамырға. Енді Уәлихан Қозыкелі сол кеңестің төрағасы болғандықтан бірінші сәлем беріп шығайын. Қанша дегенмен ұстазымыз болды, 5 жыл біздің ректоримыз болды деп қабылдауына жазылып кірдім. Өте қарапайым қарсы алып, қолымнан алып, сәлемімді алып, Қызылорданың жігіттерінің жағдайын сұрап, жағдайын қалай деп өзімнің жағдайымды сұрап, 5 жыл менің ректорым болғанымен қатар ол кісінің осындай қамқорлығын көргенімді айтқым келеді. Бірінші выпускниктің біреуі мен, сол ол кездер сол жас, 30 жастағы жас ғалым бізге сол филиал директоры болып, біздерге деген сол өзінің білімін, өзінің тәжірибесін бөлісіп, біздерге сол көрсете білді. Өзі құруға үлес қосып, ректор болған Қорқыт Ата атындағы университет республикалық деңгейде ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастырды. 12 ғылым докторы мен 40 ғылым кандидатын қанаттандырған Уәлихан Қозыкеұлының шәкірттері баяндама жасап, ұстаз, тұлға, қайраткерден білім алғандар осал емесін дәлелдеді. Және ауқымды мәселелер көтерілді. Арал өңірінің минералды шикізат ресурстары қазіргі жағдайы қозғалып, шешу жолдары айтылды. Бір сөзбен айтқанда, бұл күні Сырдың жеріне сайманы сайланған сақалар жиналды. Мен өзім осы студент кездегі жүрген жолдастарымызбен жиі кездесіп,
Валихан Кадыркешті өте жақсы сөзбен, жылы сөзбен еске аламыз. Бүгінгі әрине мерейтойға бәріміз тағы да сөйлесіп қуанып атырмыз. Ортақ той, себебі енді өзімді айтпай қойым, бірақ мен сияқты азаматтарды қазір Қазақстанға бүкіл жақсы орнымен, жұмысымен, атымен шығатқан, оның ішінде үкіметтің мүшелері бар, оның ішінде министр бар, оның ішінде әкім бар, оның ішінде әртістер бар, спортсмендер бар. Сондықтан Уәлихан Кадыркешовтің еңбегі өте бәрімізге тек қана бір атышқан еңбек емес, бізді біріктіретін еңбек. Жақсы өмірде бірімізге ақылшы болып, өзіміздің жағы жақсы сөгіздегі уақытымыз бізге өте қымбат. Уәлихан Кадыркешов бізге ректор болған кезде. Уәлихан Қозыкеұлы менің ғылыми жетекшім. Сондықтан ғылым кандидаттық диссертациямды қорғауда, осы ғылым жолына келуімде мені ғылымның табалдырығына бірінші жетелеген, бағыт берген осы кісінің өзі. Сондықтан осы бағыт бойынша мен өзі жас маман болып осы институтқа келген кезімде, ол кезде филиал еді. Сонда алғашқы қадамды осы ғылымға қарай бағыттатқан осы кісі еді. Жұмысты талап ете алатын тұғын. Сосын сол жұмысты талап еткенде бір жағынан соған үйрендік. Өзімнің мүмкін қанымда да бар шығар, дегенмен жаңағы бір жұмысты бастадың ба, соны нәтижелі ғып бітіруге үйретті. Сосын ол кісі жазуға үйретті ғылыми статьяларды. Ол енді лаборант па, немесе аға оқытушы ма, немесе пол жуатын кісі ма, бәріне бірдей сөйлесетінді. Қарапайымдылық, бұл қарапайымдылық қасиеті біріншіден. Сосын екіншіден ол кісінің әр адамды түсіне білетіндігі. Үшіншіден өзі табиғаты, адам баласын сирек кездесетін сондай бұл алғырлық қасиеттерінің арқасында осындай дәрежеге жетті деймін. Тағы бір ерекшелігін айтсам, Уәлихан Кадыркешовтің мынау лаборанттан бастап, пол жуудан бастап оқытушыға дейін барлығына жағдай жасады, барлығына квартира алып берді. Яғни кадр қай уақытта нәтиже береді, егер жағдай жасалса. Сондықтан сондай жағдай жасалса, сондықтан мен ойлаймын, бұл кісі өте талантты кісі, өте кішіпейіл, ұлық болсаң кішік бол дейді ғой, сондай қасиеттер бойында жинаған Уәлихан Кадыркешов. Қызылорда қаласындағы студенттер сарайында өткен конференция бірнеше сағатқа созылды. Профессорлар, білікті мамандар, индустриалдық инновациялық даму негіздері және келешегі туралы ғылыми жұмыстарын жариялап, пікір алмасты. Ұлағатты ойлар айтылды. Құрметті қызылордалықтар, мен бар уақытта сіздердің алдарыңызда басым деген. Өйткені мен осы жерде 20 жыл қызмет істедім. Мен осы елдің бір баласы болдым. Өзім осы елдің бір баласы деп санаймын, қай жерде жүрсем де. Осы елден тәрбие алдым, осы елден нәр алдым. Искаков отыр, Тұрлыбек, тұрмыш жолыңызда. Академик Искаков отыр. Единственный қазақ осы, осы елді істеп, сол идеяны мәрінде алған. Лауреат премии Сергей Павлович Королёв. Здорово, Луце. Копьеву, Островочку, Минусалая. Минусалая, Лидия Белоросна, Алтын Руки, Уапта, Батын Барбаса. Рахмет сіздерге. Уәлихан Қозыкеұлы дәл осы сырдың нәрлі суын сіңірген Қызылорданың нағыз қазаққа тән асыл қасиеттерін сол қалпында қабылдаған тұлға. Қызылорда университетінің өзі қалдырған 5-ші оқу ғимаратынан арнайы дәрісхананың берілуі жергілікті халықтың құрметі болса керек. Еңбегі еленген ер 75 жаста, алда әлі талай асулар тұр. Сол белестерді бағындырып аман жүріңіз. Бағлан Байкөбек қызы, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.